Amerika Döwlet Majlisi, Xitai İşleri Ijraýa Komiteti 21-nji ýanwar güni X-da, ýa-ni elgirki Twitter-da bayanat üçürip berip, daңlyk uýgur zialiýsi jurnalist Qurban Mahmutnyň goýup berilişini talap eden Құшырда мұндақты елген. Журналист Құрбан Мамуд 2017-лі Америкағы келіп тұқа еқылап қайтқанын кейін тұтқын қылынып 15 жылық кесіп етілген. Қытай қалық жомуретті ұйғыр зиялейлеріне бір еліла тұтқын қылып ұйғыр мейлітінің мәдіниет кемлігіні еқытышқа орынышылырдың есап беріш керек.

Оныңдың башқа Америка Дөйләт Мәжіс әзәсі Том Лентус башчылығыды құрылған Лентус Кішілік ұқуқ вә Адалат Фонды намлық қалқара Кішілік ұқуқ тәшкілатды. 19 январ күні x үксті баянат беріп, 2018 жылдың бұян Қытай Тұрмысты етті атқан доктор Гүлшен Аббасқа әркілдік тәләп қыған вә оның бұл әпті вижда мәқпұслыр түзімлікіге кіргәлікіні, Америка Дәүләт мәҗлесе Хытай эшләре иҗрае комитеты һәм Америка ташкырлаш министрлыгы 11 январь көне нахак туткын кылынган siyasi мәхбуслар хәркетенең 1 еллыгы мөнасәбәте белән айрым-айрым баянат элян кылып, Хытай даирләрене уйгыр siyasi мәхбуслардан Гүлшан Аббас, Райла Дауд, Әхтар Әсәп ҡатәрлек зялиләне ҡуйып беришке чаҡырған